Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге жасалу жолы қарапайым, өте жеңіл дайындалатын, жұп-жұмсақ, мамықтай нәзік, өте керемет дәмді, құрамына сүзбе қосылып жасалатын керемет тәтті бөлкелер рецептісін ұсынамын. Міндетті түрде менімен дайындаңыз. Ең алдымен бізге жылы ысытылған сүт қажет, оған тұз және қантты салып, барлығы ерігенше қасықпенен араластырып аламыз. Содан соң құрғақ ашытқыны салып, тағы да араластырамыз. Бетін жауып, шамамен 15 минутқа ашытқы көтерілгенше қойып қоямыз. Бетін орамалмен жабамыз. Уақыт өткеннен кейін орамалды алып, ашытқыны тексереміз. Біздің ашытқының бетінде осындай көпіршіктер пайда болуы керек. Осы уақытта оған ерітілген сары майымызды және жұмыртқаны салып, тағы да барлығын жақсылап араластырып аламыз. Сүттің температурасы ыстық емес, міндетті түрде жылы болуы керек. Араластырып болғаннан кейін електен өткізілген қопсытқыш қосылған ұнымызды бірнеше рет бөліп, жаңағы сұйық массамызға қосамыз. Алдыменен қасықпен араластырып, содан соң ұнымызды толықтай салып болғаннан кейін қасықпен араластыру қиындаған уақытта қолымызбен қамыр илеуге кірісеміз. Видеода көрсетілген мөлшердегі ұннан артық мөлшерде ұнды қолданбауға кеңес беремін. Тек қана видеода аталған мөлшерді қолданамыз. Содан соң бетін жауып, тағы да қамырымыз көтерілгенше шамамен жарты сағатқа немесе 45 минутқа бетін жауып қоямыз. Уақыт өтіп, біздің қамыр осылай өте жақсы болып көтеріліп шықты. Бөлкелеріңіз жұмсақ болып шығу үшін ең басты қамырға көп ұнды қоспаңыздар. Сол кезде сіздердің бөлкелеріңіз өте жұмсақ болып шығады. Егер көп мөлшерде ұнды қолдансаңыздар, қамырларыңыз тапталып қалатын болады. Біздің жаңағы көтерілген қамырымызды осылай дөңгелектеп алғаннан кейін, оны екі бөлікке бөліп, содан соң әр бөлікті ұсақтап өзімізге қажетті мөлшерде қандай бөлке қалаймыз, сондай мөлшерде осылай ұсақтап кесіп шығамыз. Әр бөлікті осылай дөңгелектеп, жылы жерге бетін жауып, тағы да шамамен 15 минутқа беті көтерілгенше қойып қоямыз. Барлық қамырды дәл осылай етіп видеодағыдай дөңгелектеп шығамыз. Сіздер өздеріңіздің қалауларыңызша үлкен, орташа немесе кіші көлемде дөңгелектеп жасасаңыздар болады. Бастысы бетін жауып, жылы жерге қойып қоямыз. Қамырымыз көтерілгенше салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге сүзбе және қант қажет. Барлығын жақсылап шанышқымен араластырып алғаннан кейін жұмыртқаны алып, сүзбеге саламыз. Содан соң барлығын алып, тағы да шанышқымен жақсылап араластырып аламыз. Осылайша біздің салмамыз өте жеңіл дайындалады. Енді қамырымыз көтеріліп болды. Дастарханымызға ұнымызды сеуіп, содан соң оқтаумен қамырымызды жайып аламыз. Жайылған қамырды осылай пышақтың көмегімен шеттерінен кесіп шығамыз. Дәл видеода етіп жасау міндетті емес, кез келген формада жасасаңыздар болады. Мен өзімнің жасаған формамды сіздерге көрсетіп жатырмын. Бұл форманың атауы елочка деп аталады. Осылай шеттерін алып, қолымызбен өріп шығамыз. Өте жеңіл дайындалады, өте керемет дәмді болып шығады. Міне осылайша өте әдемі бөлке болып шықты. Мен барлық қамырдан осындай бірдей формада етіп бөлкелерімді жасап шықтым. Сіздерге түсінікті болу үшін тағы да бір рет көрсетемін. Осылай шеттерін кесіп алғаннан кейін салмасын саламыз. Содан соң шеттерін осылай ақырында бірінші бір жағынан, содан соң екінші жағынан қойып, жақсылап өріп шығамыз. Осылайша біздің бөлкеміз дайын. Астыңғы бөлігін осылай жоғары көтеріп, астына қарай қайырып, қысып аламыз. Осылайша біздің бөлкелеріміз дайын. Барлығын пергамент қағаз төселген формамызға салып, бетін жылы жерге жауып, шамамен 15 минутқа көтерілгенше қойып қоямыз. Оған дейін жұмыртқамызды шайқап дайындаймыз. Бөлкелер көтерілгенше пешті алдын ала 160-180 градус аралығында қатты етіп қыздырып аламыз. Көтерілген бөлкелердің бетіне жұмыртқалы массаны біркелкі етіп жағамыз. Қызып тұрған пеште беті қызарғанша шамамен 15-20 минуттай пісіреміз.
Біздің бөлкелер пісіп шықты, оны толығыменен суытып болғаннан кейін қант ұнтағымен әсемдеп қонақтарға ұсына берсеңіздер болады. Үйдегі иісті айтып жеткізу мүмкін емес, өте керемет дәмді болып шыққан. Бұл бөлкелерді дайындағаннан кейін бір түйірі қалмай бірден желініп кететініне сіздерге сеніммен айта аламын. Өте дәмді болып шығады. Салмасына тек қана сүзбе емес, сонымен қатар басқа да заттарды қолдансаңыздар болады. Сіздерге рецепт ұнайтынына сенімдімін. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Гүлім. Астарыңыз дәмді болсын.